көрісу. Әдет құрып және салт-дәстүр орталығы бүгінде өңіріміздің оңтүстік аймағындағы Сарыағаш ауданына ат басын бұрды. Бұл күн ұлыстың ұлы күні Наурыз мерекесінің бастауы саналатын, жұртымыздың жыл жаңарғанда тойлайтын дәстүрлі мерекесі көрісу күнімен сәйкес келіп, орталық қызметкерлері Сарыағаш аудандық мәдениет және тілдер дамыту бөлімімен бірлесе көрісіп, күлімдесіп, мауқын басып, мерекелік іс-шарасын ұйымдастырды. Ауыл қарияларының айтуы бойынша, бұл күні қыстан аман есен шығып, көкке ілінген шақта қыс бойы көріспеген ағайынды әдейі іздеп барып, қауышып, төс қағыстырып, амандық саулық сұрасқан. Таң атқаннан кеш батқанға дейін үлкен кісілердің, сондай-ақ денсаулығы болмай қалған адамдардың жағдайын сұрап, оларға арнап, ас дайындап, балаларды жіберіп, амандық саулық сұратқан. Көрісу дәстүрі ағайын туысты бауырмалдыққа, мейірімділікке, қамқорлыққа тәрбиелеген. Бір-біріне жыл құтты болсын, жас құтты болсын деген жылы тілектер айтып, арқа-жарқа болған. Уықты бас құрсақтайды, елді дәстүр сақтайды деген халық даналығын дәріптеу көрісуде көрініс табады. Бағзы заманнан бастау алған бабалардың салт-дәстүрін, әдет-ғұрпын қайта жаңғырту ұлт мұраты дейді. Облыстық салт-дәстүр және әдет-ғұрып орталығының директоры Шәнібек Тағаев. Алыстағы ағайынды төс қағыстырған, жақындағы көршіні табыстырған көрісу, қауышу күні дәстүрін жаңғырту, рухани жаңғырудың бір үлгісі. Сіз болып, біз болып, ұлы дала дәстүрін ұлықтайық.